Исәнмесе сифирда яңалықлар шығарылышы. Студияда Руслан Харисов. Олға тоба қойбір темалар турында. Инглиз, немец, яки француз тілерін сойладылар. Шолыда шит тілер бойынша түп дәулет имтиханы узды. Йыл бойы устазлары білен ішлеп, өз бизнес проектларын тәқдим иттілер. Шолыда ин уста яш ішмекарны білгіледілер. Бүгін Шолыда шит тілер бойынша түп дәулет имтиханы узды. Мәктеп оқушылары инглиз, немец, яки француз тілерін сойлаған. Имтихан иртәнге сағат 10-да башланды. Шит тілден сынау тапшырыға шәһәрнең 556 оқушысы килгән. 41-нче мәктәптә имтихан башланғанчы хезмәттәшем кайбер балалар белән аралашты. Имтиханға қадар бір сағаттан да азырақ вақыт қалған аудиторияға кіргенше текшіру ұйыштырылғаны паспорт көрсетерге, кісілерден барысында шығарып қойырға хәм рама аша өтерге керек. Имтиханға документанты шолар өзлері білен қора түстегі гелі ручкалар, бір шыше су хәм шоколад алған. Ширатты із бара оқушылар дұлқынлануларын көрсетмеске тырышалар. Стараюсь не нервничать, не переживать, потому что все-таки нужно оставаться спокойной. И хорошо написать экзамен обязательно. Очень хочу четверку. С детства английский учил. Интересно, иностранные языки, и вообще хотелось работать в какой-то другой стране. Ну, я каждый день провешивала варианты ОГЭ, а также с учителем работала. Я выбрал английский язык и информатику. Английский язык я готовился с 7 класса к нему. Думаю, хорошо сдам. А информатику просто легкий предмет, потому что. Английский, потому что я хочу стать учителем английского языка, и мне это поможет для профессии. И также хочу работать за границей психологом. Шит тіл бойынша түп дәулет имтиханын 41-ші мәктепте 71 оқушы тапшыра. Олардың көпшілігі инглиз тілін, 7 оқушы француз тілін сойлаған, ОГЭ 2 үлештен тұра. Язма 2 сағат тілден 15 минут уақыт берілі. До начала экзамена проводится инструктаж организаторами в аудитории. Ребята внимательно слушают. Еще раз напоминается о том, что нельзя пользоваться средствами сотовой связи, нельзя пользоваться шпаргалками. Затем ребятам демонстрируется целостность пакета с экзаменационными материалами. Затем вскрывается этот пакет, раздаются индивидуальные комплекты каждому ребенку. Мектеп оқушыларынан тыш оларны ұзата барушы оқытушылары да борчылайды. Шәкіртлерінің білімлеріне шикленмейлер. Иң мүхиме хисләрне жеңерге диялар. Желаем успехов, чтобы они воплотили все свои мечты в будущем в реале, и чтобы они сегодня сдали, ребята, вам успехов. Дети пришли на экзамен, они 100% готовы. Главное справиться с волнением. Если, дай бог, будут какие-то экстренные ситуации, чтобы они вынесли все это, не переживали, и чтобы волнение не отразилось на их результатах. Шит тіл бойынша имтиханы шәһәрде 550-дән артық оқушы сойлаған. Оларның көбісі инглиз тілінен, 7-сі француз тілінен, һәм 2-сі гына немец тілінен сынау тапшыра. Лилия Гатина, Елена Камалова, Кирилл Хабзей, яңалықлар. Мүмкін болғанша құтқардық. Бақшашылар өз оңышлары турында шулай дилер. Олар айтуынша, бұйыл солқыннар шоқтай ұзақ болды. Олар жеміш беруші ағашларға, яшілшелерге, жилеклерге тискәрі йығынты ясаған. Біздің түшіру түркімі Шилина бақша жәмғиетінде болып қайтты. В этом году, к сожалению, винограда не будет, потому что он сильно подмерз. Если отойдет часть, вот половина из этого останется живая, остальное придется вырезать. Аномаль солқынлық нәқ шешек оты вақытында болды, де Станислав Баев. Оның сөзлерінше, ол 20 йылдан артық стажы болған бақшашы. Лекен май ойында мұндай ұзаққа созылған солқынларыны хатырләмей. Садовые деревья таким же образом распустились, дали соцветия, стали распускаться. И в это время, значит, морозы были в течение, там, скажем, больше 7 дней ночью. От минус 1 до 6-7 градусов. То есть спасти возможности их не было. Бақша шилеге әз болашақ. Ольга Баева белгіләп өткенше, бұл жилеклер ұзған сезонларға қорағанда азырақ болашақ. Ейсе бүтінлей оңыш бермейшек. Шынке қор нәқ шешек оту уақытына туры келді, әміңа қадар бір қойшанда мұндай хәл болмады дей ол. В этом году пострадала клубника. Был заморозок, и некоторые цветочки стали с черненькими серединками. Это значит, что уже ягоды не будет. Ну, может, какие-то не совсем хорошие формы. Чеснок вот подмерз. Видите, желтенький стал. Обычно он у нас зеленый такой. Биолог белгіләп өткенше, көп кенә жиылық сүйеуші өсімдіктер қыраулардан соң нық зиян көрген. Мәселен, шешекләр һәм бүреләр.
Но нужно сказать, что те растения, которые уже взрослые, большие, например, старый куст смородины, того же крыжовника, вот, или плодовые деревья, они намного легче переносят эти заморозки. То есть у них даже листочки и почки меньше страдают от заморозков. Әмне еш өсімліклер тулысынша туңады биолог әгер ефрақларының бір үлішігіне зорланған болса, бұл шырақта оғаш еке қуақның үсіп кетуі де мүмкін. Лекен оларға ердәм итерге керек. Ефрақларыны оғаш бұтағын мақсус үрмелер білен үшкәртірге, хәм томырларына ошламалар білен тұқландырыға керек. Лилия Гатинай, Мергайны Дзинова, Кирилл Хабзей, Йоналықлар. Әгер сізні бірәр проблем бұршыса, яки шатлықлы хабар жеткересігіз келсе, біздің WhatsApp қызметіне мүрежағат етігіз. Фото сүретлеріңізні хам видеоларыңызны 8939-311-3131 телефоны бойынша күтіп қалабыз. Яр Шоллыда Ишмекерлік лабораториясы қысаларында «Мин Ишмекер» деп есімленген шахар көлем конкурс ұйыштырылды. Қотнашушылар мәктеп оқушылары Давыдов есіміндегі гимназия хәм Қазан инновацион университеті студентлары. Шорада Бошқарма комитет жетекшісі орынбасары Наталия Кропотова да қотнашты. Иң ұста еш Ишмекер есіміне кім ия болды, тулырақ Лилия Гатина материалында. Эшмекерлік лабораториясы проект узған ел ішілей бошлады. Мектеплерді бизнес-клублар ойыштырула әуқтушылар ролінда тәжірбәлі эшмекерлер. Болар үшін дәрісілер толысынша бұшылай ұза мектеп оқушылары предприятия иқтисады, хам финанс грамотлылығы негізлерін үйренәлер бизнес-проектлар ішілейлер. Конкурс финалы үшін 60-шы мектеп қатнашушылары өріп ішіленген жиһаз жетіштіру проектін тәқдим еттілер. Шыны да үстерге керек ойында оларға ойына 30 мың сум табыш кетіре. Наставник нам помог разработать план действий, помог рассчитать все расходы на начало бизнеса. Вот. Но также она нас морально поддерживала все это время, когда были какие-то неудачи. В принципе, окупается, потому что я бы не сказала, что тут большая себестоимость, то есть тут материал, собственно, и все. По времени тоже занимает не особо много. Ақырық екінші мәктеп қотнашушылары бию үшін ойя кеймі ясау бойынша бизнес-проект әзірләген. В Набережных Челнах, в Заканском регионе нету таких предприятий по созданию танцевальной обуви. Наши наставники помогли нам изучить оборудование, рассказали, как составлять бизнес-план. И сейчас мы изучаем эту сферу деятельности. Проектта қотнашушыларының ұстаздары болып, предприятиелердің ең күшті жетекшілері һәм кіші һәм микробизнес ішмекерлері тұра. Ішмекерлік лабораториясының екінші сезоны тоғында оңышлырақ һәм масштаблырақ табылуы сүйіндіреді, портақлашты проект координаторының бірісі шаһар советі депутаты Роил Мингалиев. Олар біздің келешегіміз. Бүгін біз оларға үйреткен әйберлер, білімлер ертеге біздің барыбызға да пайдаға ғана болар. Республика қарамында біздің дәулетіміз көлемінде бик мүхим деп санаймын мен. Нәтижеде «Мин Ишмекер» шәһәр көлем конкурсы жеңушісі етіп персонал яллау үшін сервис проекты білен 77-ші гимназия оқушысы лайық деп табылды. Екінші орыны 30-ші мәктеп оқушысы һәм 42-ші мәктеп оқушылары алды. Үшінші орын Давыдов есімдегі гимназия оқушысына берілді. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалықлар. Бұл сізге жеткіресі сұңғы мәғлүмәті бізді. Мен Руслан Харисов, сіздің білен сау болашам. Есәні мен болығыз. Ювелирные магазины «Изумруд» принимают лом ювелирных изделий любой пробы на скупку и обмен на новые украшения. При обмене действует скидка на все золото и на все серебро, как при покупке за деньги. В «Изумруде» реально выгодно. ОАО «Риад» требуется мастер на производство, слесарь по ремонту и обслуживанию оборудования, рихтовщик, оператор производства формовочного полиуретана и пенополиуретана, кровельщик. Телефон 52 56 06.